Астана демеушіміз болашақ. Құрметті достар, сіздер білесіздер ма, білмейсіздер ма? Білмейтін шығарсыздар, мен оқыған жоқсыздар ғой. Менде университетте оқыған кезімде менімен бірге бірыңғай қыздар оқыды. Жалғыз ол мен ғана болдым. Бізде отырыстар болып тұрады. Сонымен отырыс түнгі сағат 10. Сабақтама, шаршап кеттім. Ей, Нұрболхан қайда? Нұрболхан шақырдым, мен келіп қазір. Онсыз кеш бір тұр, қызықсыз өтетіңіз, иә? Жарайды қыздар, мен өзімнің ұялы телефонымды қуаттандырайын. Мен диванның артында не бар? Розетка бар, кетерсіз кішкене. Ей, жай, не істеп отырсың? Ей, не болды? Қосақ жүр. Кеше не болды, айтшы. Ерекше вообще. Қыздар, қалайсыңдар? Есік жауып жүрмейсіңдер ма? Ашып қалған иә? Кешір жасайтын адам есікті ашпай ма? Кешір, енді дұрыс. Ал, рахмет шақырғандарыңа. Иә, мынау енді кішкене аяқ астынан шақырып қалды, мен мынаны келіп үлгермедім дегендей ғой енді. Неге екені белгісіз, мен группадағы қыздарыма анекдот айтсам өте беретін. Ол өтсін өтпесін, бірақ күле беретін олар. Басқасын айтып берейін ба? Баяғыда бір қоян ше орманда қашып келе жатқан ғой. Қой тұрса аяғына дейін айтайын ба? Қоян қашып келе жатқан ғой. Сөйткенде шұңқырға түсіп кеткен ғой. Сосын? Абайлап жүрмей ма? Енді баяғыда бір жігіт бар ғой, емтиханға дайындалып жатқан ғой. Емтиханға дайындалып жатқан, сөйткенде енді емтиханға дейін жаттайды ғой, билеттерін бәрін алып жаттап жатқанда, сөйтсе адамда ішкі түйсік деген болады ғой. Интуиция дейді ғой. Интуициясы айтқан ғой жігітке, ей, алты дей берген ғой. Жігіт алтыншы билетке дайындала берген ғой. Ертесінде емтиханға барған, жайлап билетті суыртқан кезде жетінші билет шыққан ғой. Сөйтсе интуициясы дейді, мәх деп. Түнгі сағат 12. Сол кезде мен қылық шығаратынмын. Қалай болды кеше? Қыздар, мен қайтам. Не ол? Нұрболхан осылай дейтінді қойшы, қайтам деп өмір өйтіп шығасың ше? Есім дұрыс па? Вахтерша қоя ұрсады ғой маған. Вахтерша апай айтты, егер 12-ге дейін келмесең деді, 12-ден кейін кіргіземін деді. Күшті апай сонда. Құрметтіңіздер, түнгі сағат 2 бидің қызғаншағы. Неге екені белгісіз, кез келген отырса, кез келген жерде өзінің биіне мән бермейтін қыздар болады. Не енді мұна би? Свет таппай жүр ме өшіретін? Ерінің қараңыздар. Жоқ қыздар, сіздер бит. Де билеп жатқан кезде әдемі билеп жатырмын деп ойлайсыздар ма? Есі дұрыс қыз вечерде мынандай би билей ма? Бұдан кейін вальс. Бұл акшам өлірім, мені кімсе тұтамаз. Сен мені тұтамазсың, жұлдыздар тұтамаз. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden, gözlerin beni tutamaz. O akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen belirsiz o sıvarsın sonuna kadar min tartıp gidiveretin. Tutamaz, bir uçurum gibi düşerim gözlerinden, gözlerin beni tutamaz. Düşlerinde büyürüm, büyürüm. Olma diyemem aşkım. Түнгі сағат 4. Нұрболхан, не отсы? Шей. А? Шей. Орын жоқ па не? Жоқ. Кесе мен қасыма? Сөз жата бер. Жатсай мен қасыма? Сөз жата бер. Өзің бір шей. Нұрболхан, мен қасыма келсей? Аржатшы кішкене. Қымбат достар, кез келген отырыстың соңы жігіт үшін осылай қорытындылады. Я бар,
я жоқ.